таңертең үйшіңе қандай жылы сөздер айттың? Ешқандай айтқан жоқ. Бүгін сөйлеспедің? Жоқ. Сөйлескен жоқсыздар, иә? Сөйлестік. Аха, жақсы көретініңіз айттыңыз ба? Иә. Кешір, брат, я просто спешу уже. Қазір телефон арқылы онда сізге хабарласу мүмкіндігі бар. Өзіңіздің ата-анаңызға хабарласып, бірақ бізді түсіріп тұрған айтпайсыз, оларды қалай жақсы көретініңізді айтасыз. Мен сізді жақсы көремін. Универдің алдындамын. Универдем. Жай, просто жақсы көремін енді. Бақытты болыңыз, денсаулығыңыз мықты болсын. Ауырмаңыз ешқашан. Султан? Мамаға берші. Папа, мен бақытты болып, біздің тек жақсылықтарымызды көре беріңіз деп тілеймін. Қалайсыз? Жақсы қызым сен ба? Иә, мен ғой. Кімді ұрыс ойнаймын ба? Жоқ, мен ғой, Аружан. Санаме қойыңыз. Папа, мен сізді жақсы көремін. Сізді жақсы көремін деймін. Рахмет сіздердің барлықтарыңызға. Тыныштық бәрі жақсы. Айтсай? Жоқ, жақсы бәрі. Мама, мен сізді жақсы көрем. Мен жақсы көрем? Иә, сізді жақсы көрем. Не болып қалды? Жай бүгінгі махаббатым ашылып, сізді жақсы көрем. Өз сезімімді білдіріп жатқаным ғой. Әкеме де рахмет айттыңыз. Бұл өмірге әкелгеніне. Мен сіздермен бақыттымын. Сіздің осы сеніміңізді ақтап, осы Евразия ұлттық университетін жақсы бітіріп шығам деген осы ойдамын. Сол. Сізді қаншалықты жақсы көретінімді айтайын деп хабарласқан болатынмын деймін. Сау, шықпай тұр ғой. Сізді жақсы көремін деймін. Не, сол үшін хабарластың ба? Не түс көрдің ба? Иә, түсімде шошып оянды. Аға, қалайсыз? Жақсы. Не істеп жатырсыз? Жұмыста. Аға, мен сізді жақсы көремін. Сіз ше мен? Қалай, жақында сезім білдіру қалай? Қиын ба негізі? Негізі өте қиын. Қобалжып кеттің, иә? Қобалжып, иә, өзім біртүрлі болып қалдым негізі. Көп айта бермеймін ғой. Ана дейтін үлкен біздің жәннатымыз, біздің бақытымыз.